біраз болды. Бүгінгі видео шаруашылық жайлы болады. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Үндік тауық барлығы қазір қауын жеп жатыр. Тек барлығы далада жүр. Сосын үндіктің балапандарын барлығын сатып жібердік. Қазір ар жақта қорада тауықтың балапандары бар. Үшін барлығы осындай қауын жеп жатыр. Мінекей тауықтың балапандары бұрынғы үндік қорада. Барлығы осы қорада тұр. Бұларды шығармаймыз, тек осы қорада тұрады. Мынаның бәрі бүгін жеген қауындары. Бізде бір жаңалық бар. 2 бот алдық. Мінекей. Осы 2 ботаны алдық. Екеуі де жетім алған бота. Бұлар қазір 3 мезгіл қауын жеп жатыр. Малдардың барлығы қауын жеп жатыр. Мынау ұрғашы, мынау еркек. Кейін бұл еркекті де ұрғашы қыламыз. Ұрғашы ауыстырамыз немесе сатып ұрғашы аламыз. Осындай 2 бот алдық. Сосын сиырлар ана жақта тұр. Мына өзіміздің жетім алғанбыз ол. Бұл да боталармен бірге жүр. Сиырларды осы жерге қамап қойдық. Боталармен барлығы жүрген негізі. Осылар боталарды сүзген соң осылай бөліп қойдық. 2 қашар. Осының ана жақта жылғы бар. Бір жылғының андасында мініп тұрам. Төрт жасар. Мынау ешкілердің қорасы. О ешкілер қазір жайылып жатыр. Айтпақшы бізде тағы бір жаңалық. Біздің кучик деген ұрғаш итіміз 7 күшік туды. Біздің кучик Қытаяқтың анасы. Міне кучиктің күшіктері. Бұның барлығы ұрғашы. 7 күшік. Уже көздері ашылып жүріп қалған. Ешкілердің бәрі көздері жайылып қайтып келді. Қазір бұлар да қауын жейді. Қауындар нағарада. Малдың қауындары. Мыняқта 3 қой бар. Қазір осы қауындарды малдарға турап береміз. Сиырлар қауын жеп жатыр. Мыняқта боталар жақта жылқы барлығы қауын жеп жатыр. Қараңғы болып қалды, күн батып кетті. Мыняқта ешкілер күтіп тұр. Бұларға да қауын турап сап қойдым.
Же. Бұлар да қауын жеп жатыр.